Сәлеметсіздер ме білімгерлер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасының президенті. Өзін таныстыра кететін болсам, мен Жансүгіров колледжінің құқықтану пәндерінің оқытушысы Бейсенбеков Игорь Бағдәулетович боламын. Колледжіміздің бағалау критерийіне тоқтайтын болсақ, сабаққа қатысу 10 балл, өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер 20 балл, үй тапсырмасын уақытылы өткізсеңіздер 20 балл, сабаққа белсене қатыссаңыздар 20 балл, ғылыми көзқарастарыңызды білдірсеңіздер 10 балл, материалды толық меңгерсеңіздер 20 балл. Сабақтың мақсаты тақырыпты толық ашу, нормативті құқықтық актілермен жұмыс. Қазақстан Республикасының президенті, Қазақстан Республикасы мемлекеттің басшысы және республиканың атқарушы үкімет билігін тұтастығын жүйесін басқарушы. Мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатының негізгі бағыттарын айқындайтын, ел ішіндегі және халықаралық қатынаста Қазақстан атынан өкілдік ететін ең жоғарғы лауазымды тұлға. Сондай-ақ республика азаматтарының құқықтары мен бостандықтарының конституциясы мен заңдарының сақталуына кепіл болады. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы болып табылады. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының президенті болып Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев 17 мамыр 1953 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Қазақстанның мемлекет және қоғам қайраткері, саяси ғылымдардың докторы, Қазақстан Республикасының бұрынғы премьер-министрі 1999-2002 жылы. Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы 2013-2019 жылдары. Қазақстан Республикасының президенті 2019 жылдың 20 наурызынан бастап және 2019 жылдың 9 маусымында 71% дауыспен жеңген болатын. Қазақстан Республикасының өкілеттілігін Қазақстан Республикасының Конституциясы 1995 жылы 30 тамызда республиканы референдумында қабылданған және Қазақстан Республикасының президенті туралы Қазақстан Республикасы 1995 жылдың 26 желтоқсанында конституциялық заңды реттейді. Қазақстан Республикасының президенті болып, тумысынан республика азаматы болып табылатын 40 жасқа толған, мемлекеттік тілді еркін меңгерген, Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын және жоғарғы білімі бар республика азаматы сайлана алады. Конституциялық заңда республика президентіне кандидаттарға қосымша талаптар белгіленуі мүмкін. Республика президентінің кезекті сайлауы желтоқсанның 1-ші жексенбісінде өткізіледі және ол мерзімде жағынан республика парламентінің жаңа құрамымен сайлануымен тұспа-тұс келмеуі тиіс. Президенттің кезектен тыс сайлануы республика президентінің шешімімен тағайындалады және конституциялық заңда белгіленген тәртіппен мерзімде өткізіледі. Дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың 50%-дан астамының дауысын алған кандидат сайланды деп есептелінеді. Егер кандидаттардың 1/1 көрсетілген дауыс санын ала алмаса, қайтадан дауысқа салынады. Оған көп дауыс алған 2 кандидат қатысады. Дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың ең көп дауысын алған кандидат сайланды деп есептелінеді. Бір адам қатарынан 2 реттен артық республика президенті болып сайлана алмайды. Бұл шектеу Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне қолданылмайды. Қазақстан Республикасының президенті Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасы президентінің өзіне жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін деп халыққа ант берген сәттен бастап қызметіне кіріседі. Ант беру қаңтардың 2-ші сәрсенбісінде салтанатты жағдайда парламент депутаттарының, конституциялық кеңес мүшелерінің, жоғарғы сот судьяларының, сондай-ақ республиканың бұрынғы президенттерінің бәрінің қатысуымен өткізіледі. Конституцияның 48-ші бабында көзделген жағдайда Қазақстан Республикасы президентінің өкілеттілігін өзіне қабылданған адам республика президентінің өкілеттілігін қабылданған күннен бастап 1 ай ішінде ант береді. Республика президентінің өкілеттілігі жаңадан сайланған республика президентінің қызметке кіріскен кезден бастап, сондай-ақ президент қызметіне мерзімінен бұрын босатылған немесе кетірілген не ол қайтыс болған жағдайда тоқтатылады. Республиканың бұрынғы президентінің бәрінің қызметінен кетірілген басқасының Қазақстан Республикасының экс-президент деген атағы болады. Қазақстан Республикасы президентінің өкілді орган депутаты болуға, өзге де ақы төленетін қызметтерді атқаруға және кәсіпкерлік қызметпен айналысуға құқы жоқ.
Қазақстан Республикасының президенті Қазақстан халқына елдегі жағдайды және республиканың ішкі және сыртқы саясатының негізгі бағыттары туралы жалпы жыл сайынғы жолдауы арнайды. Республика парламентіне және оның палаталарының кезекті және кезектен тыс сайлауын тағайындайды. Парламенттің бірінші сессиясына шақырады және оның депутаттарын Қазақстан халқына беретін антын қабылдайды. Парламенттің кезектен тыс сессиясына шақырады. Парламент Сенатының ұсынған заңға бір ай ішінде қол қояды. Заңды халыққа жария етеді, не заңды немесе оның жекеленген баптарын қайтадан талқылап, дауысқа салу үшін қайтарады. Парламент мәжілісінің өкілдігі бар саяси партия фракцияларының консультациялардан кейінгі келісім беру үшін мәжілістің қарауына республиканың премьер-министр кандидатурасын енгізеді. Парламент мәжілісінің келісімен республиканың премьер-министрінің қызметке тағайындайды, республиканың премьер-министрінің қызметтен босатады. Премьер-министрінің ұсынуымен үкімет құрылымын айқындайды. Парламент мәжілісінің консультациялардан кейінгі қорғаныс ішкі істер министрі қызметке дербес тағайындайды. Үкімет мүшелерін қызметтен босатады, үкімет мүшелерінің антын қабылдайды. Ерекше маңызды мәселелер бойынша қажеттілігіне қарай үкімет отырысына төрағалық етеді. Облыстық, республикалық маңызы бар қалалар мен Астана әкімдігі актілерінің күшін жояды, не қолданылуын толық немесе ішінара тоқтата тұрады. Парламент Сенатының келісімен Қазақстан Республикасының ұлттық банк төрағасын, бас прокурорының, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасын қызметке тағайындайды, оларды қызметтен босатады. Республика президентіне тікелей бағынатын, есеп беретін мемлекеттік органдарды құрады, таратады және қайта құрады. Оларды басшылық қызметке тағайындайды, не қызметтен босатады. Республиканың дипломатиялық өкілдерінің басшыларын тағайындайды, не кері шақырып алады. Орталық сайлау комиссия төрағасын және 2 мүшесін республиканың бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасын және 2 мүшесін 5 жыл мерзімге қызметке тағайындайды. Республикалық референдум өткізу жөніндегі шешімді қабылдайды. Адамның және азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, мемлекеттік ұлттық қауіпсіздігін, егемендігі мен тұтастығын қамтамасыз ету мүддесінде күшіне енген заң немесе өзге де құқықтық актілерге республиканың конституциясына сәйкестігіне қарау туралы Қазақстан Республикасының Конституциясының 91 бабының 3 тармағында көзделген жағдайда қорытынды беру туралы Конституциялық кеңеске өтініш жолдайды. Келіссөздер жүргізеді және республиканың халықаралық шарттарына қол қояды, бекіту грамоталарына қол қояды, өзінің жанында тіркелген шет мемлекеттердің дипломатиялық өзге де өкілді сенім грамоталары мен кері шақырып алу грамоталарын қабылдайды. Республиканың қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы болып табылады. Қарулы күштерінің жоғарғы қолбасшысын тағайындайды және ауыстырып отырады. Республиканы мемлекеттік наградаларымен марапаттайды. Құрметті жоғарғы әскери және өзге де атақты сыныпты шендерді, дипломатиялық дәрежелерді, біліктілік сыныптарын бекітеді. Республика азаматтарының саяси баспана беру мәселесін шешеді. Азаматтарға кешірім жасау туралы жүзеге асырылады. Республиканың демократиялық институттарына, оның тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығына, саяси тұрақтылығына, азаматтардың қауіпсіздігі мен елеулі және тікелей қатер төнген мемлекеттік конституциялық органдар болып табылатын жұмыс істеу бұзылған ретте премьер-министрмен және республиканың парламент палаталарының төрағаларымен ресми консультациялардан кейін республика парламентіне дереу хабар жасай отырып Қазақстан бүкіл аумағында және оның жекеленген жерлерінде төтенше жағдай енгізеді. Республиканың қарулы күштерін қолдануға қоса алғанда аталған жағдаяттарды талап ететін шараларды қолданады. Республикаға қарсы агрессия жасалған не оның қауіпсіздігіне сыртқытан тікелей қатер төнген ретте республиканың бүкіл аумағында немесе оның жекеленген жерлерінде әскери жағдай енгізеді. Ішінара немесе жалпы мобилизация жариялау бұл туралы республиканың парламентіне дереу хабарлайды. Өзіне бағынысты мемлекеттік күзет қызметін жасақтайды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысын қызметке тағайындайды
және қызметтен босататынын, оның мәртебесі мен өкілеттілігін анықтайды. Республика президентінің әкімшілігін құрады. Қауіпсіздік кеңесі немесе өзге де консультативтік кеңес органдары, сондай-ақ Қазақстан Халқы Ассамблеясы мен жоғарғы сот кеңесін құрады. Республиканың конституциясы мен заңдарына сәйкес басқа да өкілеттілікті жүзеге асырады. Қазақстан Республикасының президенті Конституция мен заңдар негізінде және оларға орындау үшін республиканың бүкіл аумағында міндетті күші бар жарлықтар мен үкімдер шығарады. Республиканың президенті қол қоятын парламент актілері, сондай-ақ үкімет бастамасымен шығарылатын президент актілері тиісінше осы актілердің заңдылығы үшін заңдық жауапкершілік жүктелген парламент әр палаталарының төрағаларының не премьер-министрдің алдында қолдарын қойып тиянақталынады. Қазақстан Республикасының президентіне оның абыройы мен қадір-қасиетіне ешкімнің тиіспеуіне болмайды. Республика президенті оның отбасын қамтамасыз ету, оларға қызмет көрсету және қорғау мемлекет есебінен жүзеге асырылады. Осы ережелер республикасының экс-президентіне қолданылмайды. Қазақстанның тұңғыш президентінің мәртебесі мен өкілеттілігі республиканың конституциясымен және оның конституциялық заңымен айқындалады. Қазақстан Республикасының президенті науқастануына байланысты өзінің міндеттерін жүзеге асыру қабілетсіздігі деген жағдайда қызметіне мерзімінен бұрын босатылуы мүмкін. Бұл ретте парламент әр палаталар депутаттарынан тең санымен және медициналық тиісті салалардың мамандарынан тұратын комиссия құрылады. Мерзімінен бұрын босатылу туралы шешім парламент палаталарының бірлескен отырысында комиссияның қорытындысымен белгіленген конституциялық рәсімдердің сақталуы туралы конституциялық кеңес қорытындысы негізінде әр палата депутаттарының жалпы санының кемінде 4/3-нің көпшілігімен қабылданады. Республика президенті өзінің міндеттерін атқару кезінде іс-әрекеті үшін тек қана мемлекетке опасыздық жасаған жағдайда жауап береді және бұл үшін парламент оның қызметіне кетіруі мүмкін. Айып тағу және оны тексеру туралы шешім мәжіліс депутаттарының кемінің 3/1-нің бастамасы бойынша депутаттардың жалпы санының көпшілігімен қабылдануы мүмкін. Тағылған айыпты тексеру Сенат ұйымдастырады және оның нәтижесі Сенат депутаттарының жалпы санының көпшілік дауысымен парламент палаталарының бірлескен отырысында қаралуға беріледі. Бұл мәселе бойынша түпкілікті шешім айып тағу негізділігі туралы жоғарғы сот қорытындысы және белгіленген конституциялық рәсімдердің сақталуы туралы конституциялық кеңестің қорытындысы болған жағдайда әр палата депутаттарының жалпы санының кемінің 4/3-нің көпшілік дауысымен парламент палаталарының бірлескен отырысында қабылданады. Айып тағылған кезден бастап 2 ай ішінде түпкілікті шешім қабылдамау республика президентіне қарсы тағылған айыптың күші жойылған деп тануға әкеп соғады. Республика президентіне мемлекеттік опасыздық жасады деп тағылған айыптың қабылданбауы оның қай кезеңінде де осы мәселелердің қаралуына себепші болған мәжіліс депутаттарының өкілеттілігі мерзімінен бұрын тоқтатылуына әкеп соғады. Республика президентінің қызметінен кетіру туралы мәселелер ол республика парламентінің немесе парламент мәжілісінің өкілеттілік мерзімінен бұрын тоқтату жөніндегі мәселені қарап жатқан кезде қозғалмайды. Қазақстан Республикасы президенті қызметіне мерзімінен бұрын босаған немесе кетірілген, сондай-ақ қайтыс болған жағдайда республика президентінің өкілеттілігінен қалған мерзім парламент сенатының төрағасына көшеді. Сенат төрағасының өзінің президент өкілеттілігін қабылдауы мүмкін болмаған ретте ол парламент мәжілісінің төрағасына көшеді. Мәжіліс төрағасының өзінің президент өкілеттілігін қабылдау мүмкін болмаған ретте ол республика премьер-министріне көшеді. Өзінің республика президенті өкілеттілігін қабылдаған тұлға тиісінше сенат төрағасы, мәжіліс төрағасы немесе премьер-министр өкілеттілігіне тапсырылады. Бұл жағдайда бос тұрған мемлекеттік лауазымды иелену конституцияда көзделген тәртіппен жүзеге асырылады.